Нұрсат шағын ауданы 119 үйдің іргесіндегі бұл жәшіктер бүгінде қоқыс алаңшасына жақын тұратын жергілікті тұрғындардың бас ауруына айналған. Ауланы алып кететін қолаңса істен жұрт сыртқа шығудан қалыпты. Жергілікті биліктен қайран болмаған соң прокуратураға арызданған тұрғындар арызымыз аяқ асты қалды деп ашынады. Біз басында негізі айтқанбыз, осылай іс-әрекет жасайық деп. Енді қанша айтыпты, әкімшілікке ол қарастырылмай жатыр екен. Парктер бар, мысал, осы үйдің тұрғындары мына паркке мусорды іскеу үшін келмейді, таза ауа жұту үшін. Санитарлық ережелерге сай қоқыс төгетін орын тұрғын үйден балалар алаңшасынан 25 метрге қашықтықта орналасуы керек. Тұрғындар әкімдіктегілер осынау талапты ескермей отыр деп шағынады. Бұл жағдай қоқыс жәшіктеріне жақын орналасқан оқу орталықтарындағы оқушыларға да оңай соқпай тұр дейді ата-аналар. Жабайы иттер, мусор жинайтын кісілер, сасық иіс, суық, кеше 45 градуста су бүкіл микрорайонға ағып кететін. Әкімдіктегілер қоқыс орындарына қатысты дауды бүгін ертең шешетін сыңай танытпайды. Себебі бұл аумақта жәшіктерді орната қоятын басқа жер телімі жоқ екен. Қарастырамыз деп құтылған қаратаулық шенеуніктер қазір тиісті басқарма басшыларымен бірлесіп мәселені шешуге әрекет етіп жатқандарына сендірді. Қазір таңда қоқыс алаңшасының жер телімі қалалық энергетика басқармасының құзық меншігінде болғандықтан жылжыту мәселесі, арғай қою мәселесі таңда қаралады өздері сол мекеме тарапынан. Прокуратура қазір ұсынып отқан мәселесі мынау орналасқан қоқыс алаңшасының заңдылығын, басқа орынға ауыстыру мүмкіндіктерін қарастыру бойынша ұсыныс беріп отыр. Жауаптылардың сөзіне қарағанда шағын ауданда қоқыс орнына қатысты мәселе ушығып тұр. Бүгінде халқы күн санап көбейіп келе жатқан Нұрсат шағын ауданында алаңшаларды орнататын титтей жер табу мұңға айналған. Алайда атқамінерлер арбада сынбайтын, өгізде өлмейтін шешімге келеміз деп отыр. Мақпал Арыспаева, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.